Италияның Альп аймағында қар тоқтамай жауып жатыр. Осының салдарынан Валеда Оста өңіріндегі бірнеше мекен мен қысқы шипажайлар сыртқы әлемнен ажырап қалды. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше қазір бұл жерлерде 5000-нан астам тұрғын мен саяхатшы бар. Ал Сестриера мекенінде қар көшкіні жүріп 5 қабатты үйдің бірінші қабатын жауып қалған. Бірақ құтқарушылар апат орнына дер кезінде жетіп 29 тұрғынды құтқарып қалды. Аман адам шығыны жоқ, қазір бірнеше провинцияда қар көшкіні қаупы туындап, тас жолдар жабылған. Шипажайға қатынап жүрген жүргізушілердің көбі жолда қалып қойған. Осының салдарынан арнайы техника жолды тазалап бізге қарай өте алмай отыр.